Жетсулықтар жылды табыстай ақтады. Облыс екіге бөлінгеніне қарамастан ауыл шаруашылығы өнімдерінің жалпы көлемі 510 миллиард теңгеге жетпек. Бұл сала еңбеккерлерінің адал еңбек маңдай терлерінің өтемі. Бүгін облыс әкімінің орынбасары Әлібек Жақанбаев аграрлық саладағы атқарылған жұмыстар және жоспарларымен бөлісті. Жетісу облысында ауыл шаруашылық саласы ілгері. Биыл өңірде 4200 гектар жерге қант қызылшасы себілді. Нәтижесінде 182 мың тонна өнім жиналды. Ал келер жылы 8100 гектар жерге қант қызылшасын сеуіп, 270 мың тонна өнім жинау жоспарда. Бұл ең алдымен мемлекет басшысының тапсырмасы. Жылда кетіп атқан кемшіліктеріміздің барын қарап, сараптап, біз биылғы жылы 8100 гектардан артық жердің зияп көтердік. Ол жерлерге керекті тыңайтқыштарды біз бердік. Сонан кейін қазіргі кезден бастап біз сол белгіленген жерлерімізге сумен қамтамасыз ету мәселесі бойынша каналдарды механизированный очистка дейміз ғой, соны жұмыстар жүргізіп жатырмыз. Онымен бірге заводтың тарапынан бүгінгі таңда сол қант қылшасын себуге керекті тұқымдардың барлығын заявка бердік. Тәтті түбір егемдеушілерге жағымды жаңалық, келер жылы субсидия көлемі артады. Тоннасына 40 мың теңге шамасында төлеу жоспарда. Ағымдағы жылы бір тоннаға 30 мың теңгеден төленіпті. Айта кетейік, шаруалардың техникалуына да мүмкіндік қарастырылуда. Қант қылшасымен айналысатын жаңағы шаруаларға техниканың 50%-ға дейін жеңілдік береді. Бұл жерде негізінен комбайн, сепкіш и жаңағы батва уборочный дейді ғой, жапырақтар шабатын үш техникаға біз 50%-ға дейін жеңілдетілген жаңа субсидия береміз, осы арқылы шешілетін болады. Бос жатқан жайылым жерлерді қайтарып, оларды ауыл тұрғындарына қол жетінде ету керек. Бұл да президент тапсырмасы. Жетісу облысында жыл соңына дейін 100 мың гектар жер мемлекетке қайтарылуы тиіс еді. Бүгінде 130 мың гектарға жуық жайылымдық жер қайтарылыпты. Осылайша жыр болған жайылым мәселесі біртіндеп оң шешімін тауып жатыр. Бұл ең алдымен төрт түліктің төлін баққандар үшін үлкен қолдау. Оның көлемі 468 мың гектар болып отыр. Қалған жерлерді біз қазір жер инспекциясының тарапынан жер иелеріне нұсқамалар бердік. Бұл нұсқамалар бір жылға дейін қайтадан жерді пайдалануға кірісу жөнінде біз жаңа ескертпе беріп отырмыз бұл жерде. Егер де бір жылдың ішінде пайдаланбайтын болатын болса, біз ол жерлерді де мемлекет меншігіне қайтаруға жұмыс жасайтын боламыз. Жетісу жерінде 150 кәсіпорын жұмыс жасайды. 11 ай ішінде құны 57 миллиард теңгенің азық түлігі шығарылыпты. Оның ішінде 44 мың тонна өнім экспортқа жіберілген. Жалпы өңірде аграрлық саладағы мал саласын арттыру бордақылау ісі де дамып жатыр. Өткен жылмен салыстырғанда 3,5 есе артқан. Сүт өңдеу цехі жылына 313 мың тонна ақ өнімдерін шығарды. Келер жылы құс етінің өндірісі жанданбақ. Облыс аумағында бір құс фабрикасы жұмыс істейді. Ол жұмыртқа өндіруге ден қойған. Енді құс етін өндіру қолға алынбақ. Мәселен, біздің алдымызда тұрған мақсат осы етті бағытта құс фабрикасын салу. Біз пилотный проектпен Көгер Кербұлақ ауданында үлкен жобаны қолға алып жатырмыз. Осы жобаның нәтижесінде осы құс фабрикасы салынып іске асылатын болады. Келер жылға да жоспар ауқымды. Өңірдегі ауыл шаруашылығы өнімдерін өндіруді еселеп, саланы дамыту. Президент тапсырмасына сәйкес ортақ құны 38 миллиард теңгелік 20 жоба қолға алынбақ. Дені сүт тауарлы фермасын салу, мал бордақылау алаңы мен құс фабрикасын ашу жоспарда. Сонымен қатар суды үнемдеу технологиясы мен жеміс-жидекті сақтау қоймаларын салуда қолға алынбақ. Инвес жобаның негізгі нәтижесі бұл жерде бірінші жұмыс орнын ашу, екінші мына салық базасын ұлғайту, сонан кейін елді азық-түлікпен қамтамасыз ету. Аяумсансызбаева, Қанат Қастұрғанов, Жетісу арнасы.